Қаланы көркейтуге ат салсайық. Дәл осында ұранмен қаланың белсенді жастары ерікті түрде шағарымыздың шағын аудандарында орналасқан үгіт алаңдарын бояуға кірісті. Совместно молодежь. Жастар бастамаларында мұту орталығы волонтерлермен және студенттермен бірлесіп қала күніне орай. Қаламыздағы барлық үгіт алаңдарын бояуға және ретке келтіруге шешім қабылдады. Қала бойынша 6 осындай алаң бар, олардың жартысы бүгінде дайын. Шағын аудандардағы үгіт алаңдарына әрең кіре бастады. Енді қала күніне орай, мұнда түрлі іс-шаралар өткізуге де болады. Инара Бенова, Резабек Жақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.